Астана қаласының 300-ден астам бүлдіршіні ертегі әлеміне сапар шекті. Қала әкімінің жаңа жылық шыршасынан алған балалардың әсері ерекше. Аяз ата мен Ақшақарға өнерлерін көрсетіп, сый-сияпатқа бөленді. Бүгінгі шаттықты шараға дайындықсыз келген бала болмады. Әрқайсы өзіне жақын кейіпкердің рөлін еніп, тұтас ертегілер әлемін құрды. Ғажайып қатулы нағыз сиқырлы орта осында. Елорданың аз қамтылған көп балалы отбасылардың балалары мен мүмкіндігі шектеулі балғындар шыршаға арнайы шақыртылды. Осын саны 300 бала. Осындай думанды кеш арқылы бүлдіршіндерге қазақтың бай тарихы мен ұлттық құндылықтары дәріптелді. Балаларға ертегі ретінде, аңыз ретінде, ойын ретінде сол ұлы даланың жеті қырын әнімен, биімен, күйімен айтып шықты. Яғни баланың ұғымына сәйкес, баланың қабылдау жүйесіне лайық үлкен қызықты, тартысты көрініс болды деп ойлаймын. Балалардың ешбір өнерден кенде емес талантты балғындар тәтті қылықтарымен тәнті етті. Шарадан алған әсерлері де шексіз. Бүгін маған кеш өте қызықты болды. Өте керемет болып, Зора деген кейіпкердің киімін келіп келдім. Бүкіл балама таңғалып қарады. Сөйтіп мен оларды көрдімді, мен де қуандым, маған қуанғанын қарап. Сөйтіп Аяз атаны көрдім. Мен үшін ұмытылмас күн болды бүгін. Бұны ешқашан да ұмытпаймын. Ал Аружанның жаңа жылдан күтері көп, тілегі жалғыз. Менің арманым жүріп кету, балалар сияқты жүру, денсаулығымның жақсы болғанын қалаймын. Үлкеннің мұңын қуантқанша баланың бірін қуант. Дәуренді думанды шараның мақсаты осы. Асима Нұрбайқызы, Еркінжан Керімжан, ұлттық арна.